Әлемдік мұнай бағасы төмендеуде, қара алтын бағасы әлі де құлдырау мүмкін бе? Бұл теңге бағамына қалай ықпал етеді? Толырақ Бақыт бағамайдарында. Армысыздар, студияда Ербол Азамбек, экономика және қаржы әлеміндегі басты жаңалықтар туралы алдағы 5 минутта. Әлемдік мұнай бағасы барреліне $76 да түсіп кетті. Лондон биржасында сейсенбедегі сауда саттықта шілдеде жеткізілетін Brent маркалы мұнай фьючерстерінің құны 5,16% арзанда баррелі $75.3 бағаланды. Маусымда жеткізілетін VTI маркалы мұнай фьючерстерінің құны 5,12% арзанда баррелі $71.9 сатылып жатыр. Ал мұның алдында дүйсенбедегі соңғы саудада Brent маркасының құны $80 жуықтаған. Қара алтын бағасы әлі де құлдырауы мүмкін бе? Бұл жағдай ел экономикасына және теңге бағамына қалай ықпал етуі мүмкін? Мұны сарапшыдан білсек. Ұлттық қордың 95% валютада, шетелдік валюталарда белгіленеді. Және Ұлттық банктің алтын валюта резерві бар. Олардың да жаңағы алтын валюта резерві сонда істетуі мүмкін. Кейін биыл осы пандемия кездерінде үшінші бір көзі белгіленеді. Бұл мұндағы квазимемлекеттік кәсіпорындардың валюталық түсімдерінде 50% мәжбүрлеп сату. Осы үшеуі қазірше біздің теңгеміздің тұрақты болуына кепілдік береді. Қазақстанның депозиттерге кепілдік беру қоры арналған шекті мөлшерлемелерді өзгерсіз қалдырды. Бұл шешім теңгелік депозиттерге ғана қатысты. Депозиттердің түрі мен мерзімділігіне сәйкес Қазақстанның депозиттерге кепілдік беру қоры шекті мөлшерлемелерді 10,5% бен 18,3% аралығында белгіледі. Ең төменгі мөлшерлеме мерзімді, ең жоғарғы мөлшерлеме жинақ депозиттер бойынша бекітілді. Дегенмен қордың ұсынысы банктер үшін түпкілікті шешім емес. Екінші деңгейлі банктер өздерінің депозиттік өнімдеріне қатысты сияқы мөлшерлемелерін өз бетінше белгілей алады. Ол қор бекіткен шекті сияқы мөлшерлемелерінен әлдеқайда өзгеше болуы мүмкін. Бұл жерде банктер нарықтағы өтімділік жағдайын, сондай-ақ қаржылық және экономикалық ахуалдарды ескере отырып шешім қабылдайды. Еліміздің қор нарығында құлшыныс бәсеңдей бастады. Бағалы қағаздарға қаржы құю көлемі наурызда 0,8% азайып, 34,8 триллион теңгені құраған. Ал жыл басынан бері 2,1% төмендеген. Наурызда акциялар сауда саттығы ақпанмен салыстырғанда 1,4% немесе 300 миллиард теңгеге азайып, 21,6 триллион теңгені құрап отыр. Есесіне корпоративтік облигациялар нарығы 0,1% немесе 6 миллиард теңгеге ұлғайып, 13,3 триллион теңгеге жеткен. Айтса де, биылдыққа 1,1 триллион теңгеге кеміген. Ұжымдық инвестициялар нарығындағы активтер наурызда 71 миллиард теңгеге немесе 32,8% ұлғайған. Екі бірдей шетелдік компания Қазақстанда ауыл шаруашылығы өнімдерін қайта өңдеу саласындағы жобаларды іске асыра бастады. Оның бірі Қытай компаниясы Жамбыл облысында дегидрацияланған көкөністер шығаратын зауыт салуға ниетті. Жобаны 5 жыл ішінде 3 кезеңмен жүзеге асыру жоспарланып отыр. Қазірдің өзінде сынақ ретінде облыстың 3 ауданында пияз отырғызылған. Екінші жоба Қостанай облысында іске асырыла бастады. Мұнда мамыр айының ортасында бұршақ дақылдарын қайта өңдейтін жаңа зауыт ашылады. Оған түрік компаниясы қаржы құйып жатыр. Ұлттық банк бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры активтерін инвестициялау туралы есебін жариялады. Бас банктің хабарлауынша, биыл алғашқы 3 айда зейнетақы қоры 215,2 миллиард теңгеге, 15,1% кіріспе мемлекеттік бағалы қағаздар сатып алған. Ал былтыр осы мақсатқа 2,4 триллион теңге жұмсаған. Ол уақытта құнды қағаздардың кірістілігі 14,4% құраған еді. Сондай-ақ 2022 жылы 26,6 миллиард теңгеге қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы аясында екінші деңгейлі банктердің облигациялары да сатып алынған. Олардың жылдық кірістілігі 18,8%. Жалпы соңғы 2 жылда зейнетақы активтерін инвестициялау шектеліп қалған. Оған 2021 жылғы зейнетақы жинақтарының бір бөлігін шешіп алу шарасы себеп болып отыр. Әлем елдері бірте-бірте резервтік валюта ретінде қолданып келген доллардан бас тартып жатыр. Халықаралық валюта қорының басшысы Кристалина Георгиева осылай мәлімдеді. Бұған дейін резервтердің шамамен 70% доллармен сақталып келсе, қазір бұл көрсеткіш 60%-дан да сәл төмен түсіп кеткен. Дегенмен оның сөзінше, жақын арада долларға балама болатын валюта да жоқ. Бұл салада тек еуро ғана негізгі бәсекелес бола алады деген пікірде. Доллардан резервтік валюта ретінде бас тарту әрі қарай да жалғасуы мүмкін бе дегенге келсек, оған алаңдауға негіз жоқ екенін айтады.
Назарларыңызға валюта бағамын ұсынамыз. Бүгінге осы, бізбен бірге экономика және қаржы саласындағы басты жаңалықтарды біліп табысты болыңыз.